тәуелсіздік алуымыз, шекаралардың ашылуы, елдегі демократиялық негіздегі ізденістер, содан кейін бір жастардың көп ұғымдарының өзгеруі, жастардың ұстанымдарының өзгеруі тек қана мына еуропалық бағыттағы күрделі дүниені алып келген жоқ, сонымен дінімізге де діни ұғымдарымызға да күрделілік алып келді. Біз әрине, біз ұғым ретінде біз көбінесені, мысалы, тәуелсіздік алғанға дейін ұғымдармен салыстырып қараймыз. Біздің әдебиеттерде бар ма еді? Біздің зиялыларымыз ол сөзді қолданды ма? Дін арасындағы күрес, оны ғазауат деген бізде бұрынғы поэмаларда, жырларда бәрінде жүреді. Ғазауат дейді, ғазауат дейді. Ол дүниенің барлығында, бұл арғы дүниедегі дін үшін күрес, пайғамбар заманы, ол дүние ретінде қала береді. Біздің санамызда бір бұл ислам дінінің тарихының бір сон контекстінде қарастырылады. Кейінгі заманда, мысалы жаңа заман деп айтамыз, жаңа заманда дін үшін бір елге барып екінші адам күресіпті. Жаңағы крест жорықшыларына қарсы күрескендей, соларға қарсы тұрғанда дүниелер болыпты деген дүниені біз оны қабылдаған да жоқ, біз онда дүние болған да жоқ. Мысалы айтайық, әрине, кез келген арам ниетті, жаман ниетті мемлекет немесе идеология бір өзінің дүниесін басқа елге сіңіруге тырысады. Біз оның соның эксперименті болған емес. Біз қалай христиан діні бізге қалай кіргізілмек болды, біздің қандай дүниелер жасалды, біздің рухани мәселемізге қандай ішімізге енуге тырысты, бұзуға тырысты деген нәрсені бәрін білеміз ішімізде. Бірақ біздің күресіміз оларға христиан ретінде оларға бір қазауат, олар болған жоқ. Біздікі рухани өзіміздің иммунитетті сақтау, зиялыларымыз ұлттығымызды сақтау, қазақ жойылып кетпесін деген ұғымдағы таза бейбіт, таза бір рухани бағыттағы бір күрес деуге бола ма, рухани бағыттағы текетірес болды. Олар өздерінше болған джихадты баға беріп, соған осы оқиғаға сыйдырғысы келеді. Бір терминологияны біз түсінеміз, не екен джихад екен. Бұл ислам әлемінде өздерінің ислам әлеміндегі бір белгілі бір өз ұғымында, өз нәтижесінде бір жаман оқиғаны баяндамайды ол ұғыммен. Ал бірақ сол ұғымды алып, ұғыммен халықтың санасын жаулап, жақсы дүниені жаман дүниенің шапанын жауып, жаман дүниені жақсылыққа қарай шығарып, аққа қарай шығарып, бұның бәрі халықты алдау, жастарымызды басқа бағытқа салу, өзінің ұрпағын алдау.